спеціальні патрулі. Ми ж патрулі рядова кіно. Әскери қызметкерлердің киім үлгісі қандай болу қажет? Жалпы олар қандай тәртіпке бағынулары тиіс? Әскерилер тексеретін орган, әскери полиция екен. Бүгінгі шығарылымда біз дәл осы қызметкерлер жайлы айтатын боламыз. Бұл «Қызмет етемін» бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Риат Шони. Кеттік. Кез келген әскери іс-шара болғанда, немесе мәртебелі меймандар келгенде қара форма киіп, қаруасынған сарбаздарды көзіміз шалады. Бұл әскери полиция қызметкерлер. Тархан Сүйіндікұлы, әскери полиция қандай қызметтер атқарады жалпы? Әскери полиция органдары, әскери полиция 2005 жылғы әскери полиция органдары туралы заңына сәйкес 25 жыл қызмет атқарып жатыр. Әскери полиция органдары аталған заң бойынша Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің шекара қызметінің және ұлттық ұланның арнайы бөлімі болып табылады. Осы 25 жылдың ішінде әскери полиция әскерилер арасындағы құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету бойынша өте көп жұмыстар атқарып жатыр. Заңмен белгіленген белгілі бір міндеттер бар. Ол яғни өзінің өкілеттік шеңберінде анықтау және іздестіру жұмыстарын жүргізу, әскери техникаларды лекпен алып жүру және оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Одан басқа патрульдік постық қызметі бар. Патрульдік постық қызметі әскери қызметшілердің әскери киім кию үлгілерін сақталуын, әскери тәртіпті, қоғамдық тәртіптің сақталуын қамтамасыз етеді. Негізі әскери қызметкерде 4 форма болады. Парадтық, күнделікті, далалық және де арнайы киімдер. Бұларды да кию тәртібі бар. Сол тәртіп бұзылмас үшін әскери полиция көшелерде патруль жүргізеді. Бұзушылықтар болса, анықтап тіркей. Әскери полицияның құзыретте жазалау бар ма? Әскери полиция жаңа да тоқталып айттық қой, жазалау органы болып табылмайды. Ол біріншіден арнайы құрылым. Біздің жоғары басшылықтың оның ішінде қорғаныс министрімен қойылған тапсырмаларға сәйкес, біріншіден әскери полиция ол командирлердің бөлім бастықтарының көмекшісі болып табылады. Яғни әскери қызметші егер бір бұзушылық жасаса, сіздер анықтайсыздар, тіркейсіздер, әрі қарай командиріне бересіздер, жазаны сол кісі тағайындайды өзі. Бұл жерде қылмыс болатын болса, бізде жаңа анықтау және іздестіру органдары тіркейді. Егер жаңағы белгілі бір әрекетте қылмыстың құрамы болатын болса, онда ары қарай жүргізіледі. Оның да бөлімдері бар. Мәселен, қылмыстық кодекстің 17-ші тарауы әскери қылмыстар деп аталады. Соның бірінші бөлімдері бойынша анықтау істерін жүргізеді. Жиырма бес жылдық тарихы бар еліміздің әскери полициясында бүгінде ерлермен қатар әйел азаматшылар да еңбек етіп келеді. Солардың бірі Гүлжан Нүсіпова, самбо күресінен спорт шебері, әскерилер арасында өткен бірнеше халықаралық жарыстардың жүлдегері. Спорттан шебер екеніңізді көрдік, бір қызметте пайдаландыңыз ба сол әдістеріңізді? Болды ма? Қызметте пайдаланған жоқпын, бірақ та осы Ақмола гарнизонын Спартакиадада 21-22 жылғы әскери бөлімдер арасында, басқармалар департаменттер арасында өткен 21-22 жылғы көп сайыстан, оның ішінде жүзу күрет, жүгіру, ату, содан 2 мәрте бас жүлде алдық. Әйелдер үшін әскерде болу қиын ба, оңай ма сіз үшін? Енді ең бастысы мен жолдасым әскери қызметші, ол мені әрқашанда осылай қолдап, сенім білдіріп, бағыттап отырады. Соның арқасында мен де осы уайымдамай өзім қызметімді атқара берем. Және одан айта кетсек, үйдемен келемін. Екеуміз, жолдасым екеуміздің қызметімізді уайымдамай атқаруға үйдегі анамыздың септігі де бар, оны айта кету керек. Үйде кім генерал? Үйде енді отағасы генерал. Сонымен
айтатын жанагы кейде айтып жатады ғой, әйел адам ер адамдар мен тең қызмет атқарады деп. Оған келіспеймін. Қалай үйде жанагы ер адам деңгейі бір саты жоғары болса, бізде қызметте де солай. Ол кісілер бір саты бізден жоғары, еңбектері жоғары. Қиынырақ келеді, бірақ біз олардан қалыспаймыз. Әскери полиция қызметкерлеріне жұмыста иттер де зор көмек көрсетеді екен. Кинолог мамандар иттерді қай мақсатта пайдаланады сіздердің қызметтеріңізде? Бізде күзет іс-шаралар болады. Ол өйткені біздің мемлекетімізге, мысалы Астана қаласына басқа елден келген қонақтарға біз шақыртамыз. Ол кісілердің келген жерін толық қараймыз. Мемлекеттік күзет қызметі, ұлттық қауіпсіздік қызметі, ішкі істер министрлігінің қызметкерлерімен ол жерде барлық кинологтар тартылады сол қызметке. Мәртебелі маңызды қонақтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Иә, дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Сол кісілердің келген кезінде, мысалға, жататын жерін, қыдыратын жерін, сол жерін бәрін толық қарап шығамыз. Өйткені, мүмкін кім біледі, жарлық заттары болуы мүмкін. Сол мақсатта кинологтар тартылады. Одан кейін әскери өмірде мысалға мерзімді қызметкерлер белгісіз себептермен өз қызмет орнын тастап кетеді. Белгісіз себептермен сол мақсатта із кесу бойынша қызметтік иттер тартылады. Содан кейін өзімізде армияда қылмысқа орын жоқ бағдарламасы бар. Мүмкін жаңағы әскери қызметкерлер қару жарақ, оқ дәрілерді ұрлауы мүмкін өз мақсаттарында. Солардың алдын алу үшін қызметтік иттер тартылады. Және де нашақорлықтың алдын алу мақсатында ол кезде де тартылады. Казарма, жатақ орындарды тексеріледі. Әскери қызметкерлерді таңғы таралымда тексеріледі қызметтік иттермен. Ол жөнінде бізде көп тәжірибе бар. Ортаға! Алға! Жат! Артқа! Артқа! Бұл қандай әрекет мінекей? Тапанша мен кинолог ит қасында. Бұл антитеррор деп есептеледі. Мысалға, террорлық мақсатта басып алушылар солардың алдын алу үшін осы қызметтік итті қолданады. Біздің түсірілімімізге қатысқан қызметтік иттің есімі Бонни. 2019 жылы ел намысын Ресейде қорғап, халықаралық армия ойындарында 13 команданың ішінде қола жүлде еншілепті. Қазір ел тыныштығын күзетуде қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қазір сіздердің назарларыңызға мына қызметтік иттің тротил жарылғыш затын тығып соны көрсетеміз сіздерге. Бұнда сол жаңағы тротил заттар, қорық бар, сол бәрі әрқайсысы әртүрлі тығылған. Бұны қазір тығамыз, көліктің ішінде ит табу алу керек. Табу алу керек. Мынау біздің көлігіміз, иә, осында тығамыз. Біздің көлігіміз, иә. Мына жерге қойып қойдық, артына магнит бар, магнитпен жабысып тұрады. Қазір қызметтік ит көлікке тығылған жарылғыш затты тауып алу қажет. Мінекей Бонни есімді төрт аяқты досымыз кинологтың пәрменімен тапсырмаға кірісетін болады. Орында. Жарылғыш заттың көшірмесі бұл. Жылдам тапты. Жылдам тапты, иә. Кинологтардың бір жаттығатын элементтерінің бірі құқық бұзушыны ұстау. Яғни қазір мен құқық бұзушының рөлдемін, иттен қашамын, ал ит менің артыма жүгіріп мені ұстау қажет. Ал енді сәттілік тілеңіздер маған. Кеттік. Зинда орып алып, жаман болды дейді. Дайын мықты ұстады. Адам, бас! Қазақстан Республикасына қалтқысыз қызмет ететін әскери полицияның жұмысы мінекей осында екен.